Еліміздегі пойыздардың төсек орын жабдықтарын дайындау күрделі мәселеге айналғалы тұр. Себебі Алматыда мемлекеттік мекеме ғимаратын жалға алып күнделікті тапсырыс орындайтын компания енді жұмыс істемеуі мүмкін. Оның себебін тілшіміз біліп көрді. Қазақстан темір жолының тапсырысы бойынша 4 ауысым мен тоқтаусыз жұмыс істейтін Desnap Trade компаниясы Алматы қаласы мемлекеттік мүлік департаментіне қарасты. Мына ғимаратта 10 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Жалға алу құны әр жыл сайын өзгеріп отырған. Жөндеу жүргізіп, айлық өтем мен коммуналдық шығында тұрақты төленген. Бірақ кешелі бері жергілікті баланс ұстаушы мекеме бұл жерді босатыңдар деп талап қойған. Біз жабдықтарды жуып жолаушылар тасымалы компаниясына жеткіземіз. Келісім шартта жалға алу мерзімі 2018 жылға дейін ұзартылған болатын. Өздері 3 жылдай жұмыс істеңіздер деген. Енді ешқандай ескерту жасамастан қуып шықпақшы. Баланс ұстаушылар Desnap Trade компаниясына жалға берген аумақтың жарығын сөндіріп, тіпті суында ажыратып тастаған. Алайда Алматы 2 вокзалынан жүретін барлық пойыздарды төсек орын жабдығымен қамтамасыз ететін мекеме қызметкерлері қосымша генераторды іске қосып, қазандықта қалған суды пайдаланып, жұмысты әрең дегенде жүргізіп жатыр. Қарапайым жұмысшыларда кетіңдер деп кәріне мінген дезинфекция орталығының қызметкерлері кикілжің шығарып, былапыт сөз жаудырды дейді. Тіпті жуылған жабдықтарды вокзалға жеткізуге шыққан мына көлікті де шығармай қойған. Таңертеңнен бері светімізді өшіріп жатыр. Біздің жұмысымызға кедергі болып жатыр. Есіктен шығармай чистить аппарат десек, ол пойызға, мысалға әр пойыздың прибытиясы болады. Сол прибытияға машинаны жіберек десек, есіктен шығармайды. Ана жақтан жауып тастаған, мына жақты де жауып тастаған. Ал баланс ұстаушы мекеме жалға алушылар 1 қаңтардан бері ғимаратты заңсыз пайдаланып отыр деген алға тартады. Мемлекеттік мүлік департаментіне орталығымыз қайта құрылатындықтан келісім шартты тоқтату жөнінде хат жазып, олар қолдау білдірді дейді. Алайда мемлекеттің мүддесін қорғау үшін отырмын деген басшы көмекшісінің айтқанын қайталап беруден аспады. Орталық құрылып жатыр. Орталық құрылғаннан кейін біз өзіміздің қызметтік нелеріміз көбейіп жатыр. Услуга не дейді? Қызмет. Әрі Desnap Trade компаниясына алдын ала ескертіп, уақыт бердік дейді. Алайда келісім шартты тоқтатуға екі жақты бітім болмаса, жалға алушылар жұмысын жүргізе беруге құқылы. Ақыры іске прокуратура араласып, дезинфекция орталығын тәртіпке шақырды. Мәселенің нақты шешімі мемлекеттік мүлік департаменті сотқа жүгінген жағдайда қаралатын болады. Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.